Қадірменді көрермен, Қазақстан телеарнасының қоржыны тағы бір кино туындымен толықты. Бүгін ұлттық арнаның кешкілік эфирінде айтуға оңай ток-шоуынан кейін туған елдің түтіні атты көп сериалы фильмнің тұсаукесері көрсетілімі. Барлығы 12 бөлімнен тұратын сериалдың әлқиссасы еліміздің тәуелсіздік алған 93 жылдардағы жағдайымен басталады. 20 жылдық ел тарихындағы өзгерістер қазақи жанұяның мысалында көркем көрсетіледі. Қарапайым ғана көп балалы қазақ отбасының қоңырқай тірлігі. Қиындыққа төтеп берген отбасы еңсетіктеп тіршілігін түзеуге қала жақты бетке алады. Қазақстанның нарықтық экономикасындағы алғашқы қадамдарын қамтыған сериал кейінгі даму жылдарын кино тілімен шебер бейнелейді. Тәуелсіздік шежіресін бедерлеген тарихи драманың кейіпкерлерінің бірі елшілік қызметкері, енді бірі дәрігер, енді бірі жеке кәсіпкер болса, тағы біреуі туған ауылын көтеруге бел буады. Олардың тағдыр жолдары әртүрлі болғанымен көздеген мұраттары біреу ғана. Ол Йемен елдің кемел келешегін бірге қалау. Олар бар болған саған көмектескілер келеді.